Бүгін Денис Теннің өмірден өткеніне тура бір жыл. Алматыда 2018 жылдың 19 шілдесінде әлеуметтік желілер мен электрондық бақ беттерінде Денис Теннің пышақталғаны туралы суыт хабар тарап жатты. Оның аман қалуына қанша тілеулес болғанымызбен Алматы дәрігерлері кешқұрым спортшының бақилық болғанын хабарлады. Бүгін талантты спортшы қайтыс болған жерге жүздеген адам келіп Денис Тенді еске алды, гүл шоқтарын қойды. Денис Тенді еске алуға келгендер көп. Қаралы шеру бір минуттық үнсіздікпен басталды. Жиналғандардың арасында спортшының әріптестері, достары, еліміздің ақ жағалылары да бар. Сонымен қатар шетелден де спортшының жанкүйерлері келіп, гүл шоқтарын қоюда. Просто пусто на душе. Вот прям, знаете, просто вот темнота вот так вот. Он прославлял Казахстан. Очень жалко. Какие шоу он устраивал? Денис Тен шығармашылық адамы болатын. Мұзайдында жасаған шоулары көрерменнің көңілінен шықты. Артынан талай жастарды аталған спорт түріне тартты. Денистің арқасында елімізде мәнерлеп сырғана спортына деген қызығушылық артқаны өтірген емес. Құйрықты жұлдыздай жарқ етіп жоқ болған азамат қысқа ғана ғұмырында Қазақстанның атын әлемге танытты. Қысқа ғана ғұмырында артына өшпес із қалдырған Денисті өскелең ұрпақ құрметтейтінін айтады. Тіпті Денистің жасаған бағдарламаларын қайталауға тырысамыз дейді. Өскенде дәл осындай мәнерлеп сырғанаушы болуды армандайтындар көп. Денис Тен ол өте атақты мәнерлеп сырғанаушы. Ол олимпиадада жақсы орындар алған. Денис Тен, Элизабет Тұрсынбаева сияқты атақты мәнерлеп сырғанаушылар сияқты болғым келеді. Денис Теннің алғашқы жаттықтырушысы оның әмбебап болғанын айтады. Мұз айдынына шыққан кезде өнермен адамды тәнті ететін дейді. Сонымен қатар Денистің бағдарламаларды жақсы орындауы музыканы түсінуінде, өйткені өзі де жаттығу кезінде ән салып жүретінін жеткізді жаттықтырушысы. Вместе с ним мы поехали на первый международный. 2003 жылы алғаш рет халықаралық жарысқа Қазақстанның атынан шығатын болды. Омскте 9 жасар Денисті сол жерде шетелдік мәнерлеп сырғанаушылар байқаған болатын. Денистің денесі өте жұмсақ еді. Кезгелген бағдарламаны ойдағыдай етіп көрсететін. Музыкамен бірге қимылдап шығарманы әдемі орындайтын. Менің ойымша оның ерекшелігі сол. Денис Теннің артынан өсіп келе жатқан жас буын оған еліктегендерін айтады. Оның ақылын тыңдап берген кеңестерінің арқасында біраз белестерді бағындырдық дейді. Денис Тен жас мәнерлеп сырғанаушылардың спортшы ретінде дамуына үлкен үлес қосты. Шетелдік мамандарды әкеліп, шеберлік сабақтарын өткізетін. Біз үшін ол айтарлықтай тәжірибе болды. Денистің кеңестері менің жарыста жақсы өнер көрсетуіме көп септігін тигізді. Ол адал, ақкөңіл адам болатын. Егер әлемдік жарыстарда жеңіс тұғырынан көрінетін болсам, жеңісімді Дениске арнайтын едім. Денис Тен мәнерлеп сырғанаудың отандық мектебін қалыптастыруға үлес қосты. Оның талантты спортшы ретінде әлемнің көптеген елдері мойындады. Олимпиада жүлдегері мен кәріс болып тусам да жаным қазақ деді. Сол арқылы нағыз патриот әрі туған елінің жанашыры екенін көрсетті. Қазақ елі даңқты спортшыны ешқашан ұмытпақ емес. Азамат Айосқан, Өмір Әнуарбек, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы.